Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид Сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарды көретіндеріңіз. Жетісулықтар 520 мың тонна қызылша өңдеп 50 мың тоннадан аса ақ қант өндірмек. Қант қайнату маусымына көксу зауыты жаңа дайындықпен келді. Биылғы біздің жаңалық зауытты табиғи газға қостық. Қар түсіп көмір қажеттілік артты. Іле ауданында жалпы сұраныстың 80% қамтамасыз етілген. НБШ Казахский район алады, местный население алады. В общем, постоянно бар көмір. Еңбектері ерен. Жетісулық әлеуметтік сала қызметкерлері төл мерекелерін атап өтті. Жүректерінде жылуы бар адамдар ғана жұмыс істейді. Ол жерде төзімділікті қажет етеді. Қызылша жинау науқаны аяқталуға жақын. Алқаптарда әлі де тәтті түбір бар. Қант қайнату науқаны да қызып тұр. Маңызды жұмыстар барысын бүгін Алматы облысының әкімі Амандық Баталовтың өзі көріп қайтты. Көксулық шаруалармен кездесті, зауыттар алады. Мынау Франц Кляйне, германиялық комбайн қарданда батпақтанда қорықпайды. 320 аттың күші бар, күніне 12-15 гектар, яки 700-800 тонна қызылша қазуға қауқарлы, тоқтаусыз жұмыс жасап жатыр. Қызылшада төзімді дақыл, 170 күн жерде жата береді. Шаруалардың кеш қазатыны сол. Неғұрлым көп жатса, соғұрлым қанттылығы жоғары болады. Бүгінде аймақта қанттылығы 17%, бұрын 14%-дан көтерілмепті. Билік пен диқандар еңбегінің жемісі. И средний урожайность вот у тебя қанша? 650-ден шығып отыр. Мы анализы земли делаем, лабораторию возим в Алматы и уже знаем, какие нам минеральные удобрения давать. Ну и семена, конечно, они потенциал семян хороший. Тұқым жоғары өнімділік кепілі. Қызылшадан бас кеңесші Абулхайыр Бексұлтановтың тұжырымы. Аймақта 14 мың гектарға қызылша себілген. 9 мыңында француз, 2,5 мыңында неміс, 1,5 мыңында отандық, 1 мыңында даниялық тұқым. Айдын шаруа қожалығы соңғысын көріпті, жоғары өнім беріпті. Кіріске шыққан шаруа риза. Біздің шаруашылығымыз биыл 285 гектарға қызылша егіп отыр. Соның соңғы полямызды жинап отырмыз. Әкімдіктің қолдауы зор. Рахмет айтамыз осы крестьянарға көмек жасап жатқанда. Қызылша қалаулы дақыл, қолдау зор. Тұқым 50, тыңайтқыштар 40-50% жеңілдікпен беріледі. Зауытқа өткен әр тоннаға 10 мың теңге субсидия және бар. Қысқасы, ерінбегендер пайдаға кенеледі. Өкінішке орай қызылшаны тек субсидиясы үшін ғана өсіретіндер де бар. Әкім кейіді. Енді қолдауды тек өнімділік арттырғандарға ғана көрсету керектігін айтты. Он вовремя польет, вовремя удобрение внесет, вовремя там агротехнику сделает. Бәрін қарап отыр. Один посеет и жатат, ұйықтап. Жай бірақап. Жай, иә. Қашан өсеттеп субсидиясын алып ап. Свекла такая культура, трудоемкая. Трудоемкая, надо смотреть, да. Жетісулықтар межесі 520 мың тонна қызылша өңдеу, 50-52 мың тонна ақ қант өндіру. Бір бөлігін көксу қант зауыты қайната бастады. Аты ескі, заты жаңа. Ресей, Қытай, Швеция мен Чехия қондырғылары тұр. 80% модернизациядан өткен биылғы жаңалығы табиғи газға қосылды. Биылғы біздің жаңалық зауытты табиғи газға қостық. Бұрын егерде бізде мазутпен жағатын болсақ, қазір газға көштік. Мазуттың проблемасы көп. Себебі оны мазутты жағу үшін оның өзін қыздыру керек. Алдын ала қыздырып, 700 градусқа дейін қыздырып барып, содан кейін барып насоспен оны заводқа айдау керек. Заводтан сосын барып жаңағы пештерге қосу керек. Қазір енді ондай проблема жоқ. Газдың өзі котелдерге келіп тұр, қазандықтарға. Содан жұмысшыларға да жеңіл болды. Сосын өзінің бағасы да 2-2 есе арзан. Зауыт жаңғырды, жаңарды. Енді озық технологияларға бет алған. Амандық Баталовтың ендігі арманы желісін жетілдіртіп, қамыс қантын қоса өндірту. Маусым аралық кезеңде де зауыт жұмыссыз тұрмауы тиіс. Екі зауыттың өзі бізге мүмкіндік береді. 300 мың тонна мынандай қант шығаруға. 300 мың тонна. Республиканың потребнісі керегі 480 мың тонна, да? А біз соның 300-ін біз только Алматы облысы жасаса, ондай өмірде болмаған керемет жағдай болады.
Оны жасауға қазір біздің мүмкіндігіміз бар. Бос сөз емес, Бразилиядан арзан шикізат алу үшін алдын ала келіс сөздер жүріп жатыр. Ресей арқылы тасымалдамақ, және бір ізденіс жомға қатысты. Ақсу мен Көксу зауыттарында мал азығы жаңа әдіспен шығарылмақ. 80% қызылшаның жом ретінде қалады. Ол жом өте керек зат. Қазір елбасының тапсырмасы бар ғой. Жаңа президентіміз де, үкімет басшысы да соны айтып отыр. Малды бордақылау алаңдарды жасап, экспортқа мал жіберу, особенно ірі қараны. Мына жом бір күннің өзінде 1 килограмм 200 граммдай привес береді. Қазір біз жаңа оборудование әкеп, сол жомды сушить етіп, пакетирование жасаймыз. Сондай брикетке. И ол 2 жыл сақтауға болады. 2 заводта да соны іске қосамыз. Айтпақшы, Көксуда жылдағыдай көп машине жоқ. Зауыт Германиядан өнімді 2 бум сатып алыпты. КамАЗ толы қызылшаны әпсәтте түсіріп алады. Ескілері де істеп тұр. Тиісінше көліктер тез келіп кетіп жатыр. Кептеліс болмауына жаңа жолда сеп. Кеңейтілгенде зауытқа кіретін жол жеке төселіпті. Гүлжанат Бақылжанова, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Дәл осы сапарында облыс әкімі аудан халқымен кездесті. Нұр Отан партиясында қоғамдық қабылдау өткізіп, 20-ға жуық тұрғынның талап тілегін тыңдады. Әлеуметтік мәселелерді талқылап, жауаптыларға нұсқау тапсырма берді. Қоғамдық қабылдаудың болатынын естіп, 27 тұрғын жазылыпты, 21-і келді. Толғандырған мәселелері көп. Баспана, жол, құрылысқа қатысты. Алғашқы болып Айтқали Қуанбаев кірді. Ауылдағы мектеп жайы мазалапты. 577 тұрғыны бар, Қаратал ауылындағы білім ошағы 4 сыныптық. Оның өзі ескірген, тасымалдап оқуы тағы бар. 70 баладай неге кіріскіге қатынап оқиды. Қалған 4-ші класқа дейінгі балалар ауылдан оқиды. Балалар тасудың өзі проблема. Құндақбайбаның мектебінде тасиды. Облыс әкімі мәселесін мұқият тыңдады. Дереу ауылға мектеп салуға тапсырма берді. Білім басқармасы 2021 жылға жоспарлапты. Аймақ басшысы жұмысты көп созбай, келер жылы бастаңдар деді. Жобалық сметалық құжатын әзірлеп, қаражатты қарастыру жағын айтты. Елді мекенге 120 орындық жаңа мектеп салынады. Келер жыл емес, осы жыл бастайсында. Понял, да? 21 жыл емес, осы жыл бастайсында. 20. Это 120 мест сколько будет? Ну, 350 миллионов где-то. На этот год 200 миллионов. Освоишь следующий, оставшийся следующий год, уже тым жақсы жазда бітіресің. Айнабұлақ тұрғындарын аурухана мәселесі қатты алаңдатады. Ауылдағы емхана әбден ескіріпті. 85 жылдан бері ешқандай жаңарту жұмыстары жүргізілмеген. Мыңнан аса халқы бар елді мекенге жаңа аурухана салып берсе деген ниетте. Облыс әкімі өтініштерін бейжай қалдырмады. Денсаулық сақтау басқармасына дереу тапсырма берді. Қазынадан 194 миллион теңге қарастырып, іске кірісуді тапсырды. Ауыл халқының қажеттілігі тек бұл емес. Соны екінші мәселе жаңағы ауылымыздағы акимат 74 жыл салынған. Бұрын бір жағында жеке меншіктердің магазині болған, соны қосып не қылған. Өте ескі анау, тіпті ұят анау, акимат деп айтуға ұят. 9 жолдың торабындағы Айнабұлақта әкімдік ғимараты да ескіріпті. Ауыл халқының талап тілегін ескерген облыс әкімі қос нысанды да жаңадан салдыртып беретінін жеткізді. Аудан әкімі мен білім денсаулық басқармаларына қатаң бақылауда ұстауды тапсырды. Мынау сіздің сондай жағдаймен келіп, мынаны ұсыныс жасалып, тем более әкімі не знает. Жаны ашып, соны жасағаныңыз үшін я даже вот этот передвижку сделаю, я акимат построю тогда. Рахмет сіздерге, көп-көп рахмет. В этом году күзге салып береміз. Рахмет сізге. Қоғамдық қабылдауда әлеуметтік салаға қатысты біраз мәселе қаралды. Алғабас ауылындағы аурухана, Мұқырыдағы мәдениет үйіне, Ақшатоған ауылындағы мектеп күрделі жөндеуді қажет етеді. Мұнымен қоса ауданнан өтетін Алматы Талдықорған бағытындағы күре жолдағы белгілердің жоқтығы айтылды. Ең көбі баспана жағдайын сұрады. Әкім барлығына кезекпен заңды берілетінін жеткізді. По каждой позиции все это запротоколируйте. По каждой, где какие поручения, каким управлением я давал, все зафиксируйте. Потом бәрлік келген адамға жауабын бересіндер. Биыл қоныс тойын тойлайтын көксулықтар қатары артады. Келер айда аудан орталығынан 50 пәтерлі баспана қолданысқа берілмек. 5 қабатты тұрғын үйде қазір құрылыстың соңғы жұмыстары жүріп жатыр. Нысанды мердігерлер уақытылы бітіреміз деп сапасын ескермеген сыңайлы. Облыс әкімі ішін аралап көріп, алғашқы қабаттан ескерту айтты. Это же везде выпускают, железобетон.
Металл в любом случае он подъедет старее. Бетон из года в год крепчает. Следующие дома, чтобы я не видел вот этот металлический, козаурин. Құттымекен жобасы аясында салынып жатқан баспана тәуелсіздік күнінде беріледі. Жоспарға сәйкес көп балалы аз қамтылған отбасыларға үлестірілмек. Айта кетсек, қазіргі таңда Көксу ауданында 9 санат бойынша 841 адам баспана кезегінде тұр. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетсу арнасы, Көксу ауданынан. Көпке қайсарлығымен танымалы 100 жаңа есім жобасының жеңімпазы Елдос Баялышбаев әке атанды. Мерейі тасып, шаттыққа бөленген шаңырақты облыс әкімі Амандық Баталов арнайы барып құттықтады. Елдостың қуанышында шек жоқ, өмірге қайта келген деймін дейді. Тұңғышын қолына алып, күні кеше ғана ең жоғары әке деген мәртебені иеленді. Қуанышты бөліссең көбейеді, жетісулықтар атынан аймақ басшысы арнайы барып құттықтады. Дүние есігін ашқан сәбиге саулық тілеп, сыйлығын табыстады. Елдостың қайсарлығы көпке үлгі. Келешекке сенімі, үміті оны қаншама қиындықтан алып шықты. 19 жасында жол апатына түсіп, төсек тартып арбаға танылды. Тағдырдың сынағына тап болса да жас жігіт мойымады. Бүгінде өзі сияқты мүмкіндігі шектеулі жандардың аяққа тұрып кетулеріне үлесін қосып жүр. Осыдан 4 жыл бұрын қалада 16 орталығын ашты. Қазір 300-ге жуық мүгедек осында ем қабылдап жатыр. Орталыққа барған облыс әкімі келушілермен жүздесіп, жұмыстарын көрді. Бұл жерде ақтасын жатайтамыз, берге жұмыс жасаймыз. Да, өте қуаныштымын, Амандық Абатов сөзі кеп, құттықтап, қуанышымызды бөлісіп, өзінің тарапынан манежканы сыйға тартып, енді қуанып жүрмін, бүкіл қала құттықтап жатыр, сол күнге жеткеніме өте қуаныштымын. Өзінің әріптестіктеріме сол күнге жетсін деп тілеймін. Елдос 2017 жылы Шөп тамыр атты республикалық байқауға қатысып, 26 миллион теңге грант ұтып алды. Соның арқасында орталықты тәжірибелі мамандармен, құралдармен толтырды. Қазір мұнда Америка, Германия, Польша, Италия елдерінен әкелінген заманауи жабдықтары бар. 4 жылдың ішінде бұл жерге еліміздің бірнеше аймағынан 350-ден астам адам келген. 60-қа жуығының аяғынан тұрып кетуіне сеп болды. Бұл ғана емес, өткен жылы жас кәсіпкер 100 жаңа есім жобасына қатысып жеңімпаз атанды. Елдостың ендігі арманы асар 16 орталығын кеңейтсем дейді. Камшат Мұхамеджан, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Облыста әлеуметтік сала қызметкерлері күні аталып өтті. Талдықорғандағы оқушылар сарайында салтанатты жиын өтіп, сала мамандарына құрмет көрсетілді. Мүгедектермен қарттарды күтіп баптап, еңбегі сіңген азаматтардың еңбегеленді. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов оларды төл мерекелерімен құттықтап, сала үздіктерін марапаттады. Жалпы саны 67481-ге жеткен. Оларды оңалтуға биылғы жылы 3 миллиард 600 миллион теңге бөлінді. Халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз топтары қай заманда да болған. 21-ші ғасырда біздің мемлекетіміз ондай жандарға қолдау көрсетіп, өмір сүруге қолайлы жағдай жасап жатыр. Олар үшін арнайы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы ашылып, көбеюде. Осыған байланысты ерекше күтімді қажет ететіндерді қарайтын мамандар саны артуда. Бүгінде бір ғана Алматы облысында 3000-нан аса әлеуметтік қызметкер бар. Қызметкеріңіздің сіздердің асқан сабырлық пен төзімділік талап ететінін білеміз. Осы орайда сіздердің жан жылуын қаратып, қарттар мен мүгедектерге, көп балалы және аз қамтылған отбасыларға, жұмыс азаматтарға көрсеткен көмектеріңізді ерекше атап өтуге болады. Құрметті әлеуметтік сала қызметкерлері, сіздерді тағы да мерекелеріңізбен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық. Рахмет. Мерекелік шара барысында жұмысымен ерекшеленген ең үздік әлеуметтік қызметкерлер марапатталды. Солардың бірі Гүлсара Егінбаева. Еңбекші Қазақ ауданы Есік ауылындағы әлеуметтік мекеме директоры бүгін министрліктің әлеуметтік еңбек саласының үздігі төсбелгісімен марапатталды. Жүректерінде жылуы бар адамдар ғана жұмыс істейді. Ол жерде төзімділікті қажет етеді. Ол адамдардың өзінің өтінішін, жағдайын тыңдай, соның өтініштерін шешіп беруге тырысып,
күн түні демей солардың қамқорлығын аялап, алақандарына салып, жұмыс істейтін адамдарымыз бізде өте көп. Енді кәсіби мерекелеріңіз құтты болсын тағы да. Бәрлеріңізге, отбасыларыңызға береке, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Сонымен қатар салтанатты басқосуда әлеуметтік жобаларды іске асырып жүрген үкіметтік емес ұйымдар, жұмыссыздарды жұмыспен қамтып жүрген кәсіпкерлер мен үздік оқыту орталықтары назардан тыс қалмады. Оларға ақшалай сертификат табысталды. Қатарында Қарасай ауданындағы мүгедектерді иппотерапия мен оңалту орталығы да бар. Өзімізде әлеуметтік 70 бала ем алуда. Осы немен неткенде әлеуметтік, қуанып отырмыз бәріміз. Енді осы әлеуметтік қызметкер күнімен бәрін құттықтаймыз. Жақсылық болсын, енді балаларымыз осында балалар оңалып бәрі жақсы болып кетсін. Шара соңы концертке ұласты. Сүйінбай атындағы облыстық филармония өнерпаздары сабырлық пен төзімділікті қажет ететін маман иелері құрметіне ән биден шашу шашты. Мадина Берқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Қарашы басындағы қылаулаған ақ қар қара суығында ерте әкелді. Үйдегі пешті қыздырып баспананы жылдатын қыстың өмірін көмірсіз елестету мүмкін емес. Ал өңірлерде қатты отынмен қамту жағы қалай болып жатыр? Тапшылық бар ма? Күн салқында қалы қара алтынның бағасы шарықтап кеткен жоқ па? Тілшіміз іргелі Іле ауданында болып мән-жайды біліп қайтты. Бұл Байсерке ауылында орналасқан көмір қоймасының бірі. Мұнда ел ішінде көп сұранысқа ие Шұбаркөл сатылады. Баға қалыпты, әр тоннасы 13,5 мың теңгеден. Тұйыққа күн аралатып 7-де 9 вагон көмір тұрақты келіп отырады. Шұбаркөлский көмір, жақсы көмір, кризис жоқ. Талғарский район алады, Енбекши Казахский район алады, местное население алады. В общем, постоянно бар көмір. Бүгін алғашқы қар жауып, күн салқындай түскендіктен тұрғындардың көмірге деген қажеттілігі арта түскендей. Мына осы тұйыққа келіп, ашылған артымдағы 7 вагон көмір бас-аяғы 1 сағаттың ішінде таусылуға жақын. Қыста көмірсіз өмір болмаса анық. Іле ауданы тұрғындарына жылына 126 мың тонна қатты отын қажет. Бүгінде оның 80%-дан астамы аудан көлемінде жұмыс істеп тұрған 7 сату компаниясы арқылы тұрғындарға жетті, дейді сала жауаптылары. Жауапты кезеңді аудан әкімдігі де басты назарда ұстап отырған көрінеді. Сәйкесінше өткен жылғыдай тапшылық тудырып, тұйықтарда таласқа түсіп жатқан ешкім жоқ. Қондайлық тапшылық жоқ. Құдайға шүкір келдік, бастық. Міне көмірімді басып алдым. Білмеймін, қазір таразға өтеміз, көреміз қанша тонна шығатынын. Алып отырмыз. Сапасы жақсы көмір Шұбаркөл. Жылыту маусы басталғанға дейін станция директорлары бар. Көмір тұйықтарымен бірге отырып, жиналыс ашылған болатын, және келісім шартқа отырғызылған болатын. Тапшылық жоқ, байқалмайды, өздеріңіз көріп тұрғандай. Жеті тұйықтарда көмір уақытысымен келіп отыр. Тек мына Өтеген Батыр кентіндегі көмір сатып тұрған жүк машиналары ғана. Көмір сатушы мен сатып алушылар арасында екі жақтан да пайда көздеп әбігер. Әр тоннасы 13,5 мың теңгенің көмірін 15,5 мың теңгеден сатып тұр. Сонда 15,500 көмірдің өзінің бағасы, и 3 мың погрузка трактористқа, чтоб нормальный көмір тиеп берді. И 7 мың теңге дастар. Сонда көмір тұрмайды, бидақ сразу өткізді. Көмір жақсы екен? Көмір жақсы. Жауаптылар бұл мәселеге тұрғындар тараптан шағым түскен жағдайда ғана шара қолданатындарын айтып отыр. Ал қара алтынды қаптап сататындардың бағасы 350-де 400 теңгенің шамасында екен. Ең бастысы өңірде көмірге деген тапшылық еш байқалмайды. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Кешелі бері Талдықорғанға қар жауды. Қыстан хабар келді, қимылдайтын сәт туды. Осыған орай қала әкімінің орынбасары қысқы жол күтіміне жауапты мекемелердің дайындығын тексерді. Бұл қатарда Көркейту, Шығыс 4 және Энком сервис компаниялары бар. Мәселен, Көркейту мекемесі қаланың 1 миллион 500 шаршы метрін тазалайды. 77 техника бірлігімен 200-ге жуық адам жұмысшысы бар. Қазіргі күні арнайы техниканың 70% қысқы маусымға сақадай сай.
қалғаны ауырайының өзгергіне байланысты қолданылмақ. Өткен жылы жаяу жүргінші жолдарын тазалау қиындық туғызып еді. Биыл мәселе шешілді. Тротуарларды тазалайтын 4-1-дей көп функционалды пони автокөліктері сатып алынған. Сонымен қатар жолға себілетін 1125 тонна құл мен 375 мың тонна тұздарында әзірлеп қойған. Шаһар басшысының орынбасарына жауапты учаскелердің картасын таныстырылып, жұмыс бабы толығымен баяндалды. Шығыс 4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қаланың 4 кіреберісінің тазалығына жауапты. Серіктестік қызметкерлері техникаларын сайлап, қысқа бел буып дайын отыр. Егер қар қалың жауып кетсе, жаңағы төтенше жағдай болатын болса, біздің төтенше жағдай бағдарламасы бойынша барлық осы қаладағы біздің Гордор Строй деген компаниямыз бар, Водоканал компаниясы, Теплосервис компаниясы, жаңағы басқа да жаңағы темір бетон компаниясы, Шымыр компаниясы, барлық компаниялардың өздерінің жоспар бойынша жолға шығаратын техникалар бар. Олармен келісім шарттар, оларға сол жаңа бағдарлама жеткізілген. Яғни бұл жағынан барлығы қамдалып, ол жұмыс өзің ретіне қойылған. Тілімнің тұнық тумасы Жаркент қаласында облыстық тілдерді дамыту басқармасының ұйымдастыруымен дөңгелек үстел өтті. Өңірлік шараға Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институты мен Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің ғалымдары мен жергілікті тіл жанашырлары қатысты. Рухымызды жаңғыртуда мемлекеттік тіл ұлттық жазу жайын ортаға салды. Латын әліпбиі не үшін қажет? Латын әліпбиінің қазіргі заман талабына сай сұранысы бар ма? Қоғамға қозғау салған осы бір сауал Жаркент жерінде де қойылды. Тіл жанашырларының тілегіне орай филолог мамандар алдымен елдегі тіл реформасының маңызын түсіндірді. Қазіргі қолға алып жатқан реформа бұл рухани жаңғыру, яғни қазақтықты қайтадан жаңғырту, қазақ тілін қайтадан жөндеу, қарапайым тілмен айтқанда қазақша дұрыс жазу, қазақша дұрыс сөйлеуге бағытталады. Айта кету керек, жалпы қазір елде қазақ тілін латын әліпбиіне көшірудің екінші кезеңіне өтті. Бірінші кезеңде жалпы халықтық талқылау, ақпараттық түсіндіру жүргізілсе, екінші кезеңде емле ережесін түзеу, халықты алдағы уақытта латын әліпбиін пайдалануға үйрету жұмыстары жүргізілуде. Айтпақша, жаңа қабылданған таңбаларға емле ережелерге қатысты қосымша өзгерістер жүргізіледі. Десек те, латын әліпбиіне көшу Қазақстанның өміршеңдігін қалыптастырады, дейді сарапшылар. Латын әліпбиіне көшу арқылы біз қазақ тілінің ғылым тіліне айналуына жол ашамыз. Өйткені терминология мәселесінің оң шешімін табады деген болады. Қазіргі кезде біздің қоғамда қазақ тілінде дұрыс сөйлеу, дұрыс айту деген нәрсемен архаик пен орфографияның арасында көптеген жаңағы аражігі ашылмай кетіп жатқан жағдайлар бар. Сондықтан қазір жасалып отырған емле ережесі қазақ тілінің өзінің әуелігін сақтап сөйлеуді қалыптастыруға ықпал ететін тікелей реформа деп айтуға болады. Тіл тағдыры талқыға түскен жиын әсерлі өтті. Қатысушылар тілдің әртүрлі саладағы жұмсалымдық қызметіне, тілдің дамуы, мемлекеттік тілдің өміршеңдігі, қолданысы, жастардың тілі туралы өзекті мәселені ортаға салды. Дөңгелек үстелде көтерілген ең өзекті мәселенің бірі латын графикасына көшу туралы. Бұл біздің қазақ тіліміздің төл дыбыстарының толық берілуіне зор мүмкіндігін ашады деп білемін. Тіл отырса, ой отырады, ой отырса, сана отырады, сана отырса, бүкіл қоғам отырып қалады. Ендеше бүкіл қоғамымыз отырмайын десе, ана тіліміздің мәртебесін көтеруге ат салса қымбатты тіл жанашырлары. Тілдерді дамыту мен қолданудың 2011-2019 жылдарға арналған бағдарламасын қазақ тілін латын қарпіне көшіру жұмыстарын іске асыруға бағытталған шара өз деңгейінде өтті. Бұл облыстық тіл басқармасының жүйелі жұмысының нәтижесі, дейді тіл ғалымдары. Алматы облысы тілдерді дамыту басқармасының қазіргі кезде жұмысы өте жоғары деңгейде деп айтуға болады. Латын графикасына көшу мәселесіне байланысты үгіт насихаттарын, жұмыстарын, түсіндіру жұмыстарын жақсы ұйымдастырып отырған басқарма деп айтуға болады. Дайындықтары жоғары деңгейде, тілді дамыту, қазақ тілінің дамытуы, дамытатын әртүрлі құралдар, өзінің мамандарын көрсетеді деп айтуға болады.
Ұлттық жазуды ұлықтаушы топ Жаркентпен іргелес жатқан кіші шыған ауылына да барды. Орта мектепте ауыл тұрғындарымен кездесіп, президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізі атты жолдауын түсіндірді. Жоба аясында атқарылып жатқан игі істерді айтып, латын әліпбиіне көшу жұмыстарымен таныстырды. Жазира Исаева, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Журда Шинке Кушинкай каратеден облыс құрамасының командасы Өзбекстан мен Ресейде өткен халықаралық турнирден жүлдемен оралды. Жерлестеріміздің қоржында 5 алтын, 3 күміс және 2 қола медаль бар. Осылайша Жетісу өңірінің өрендері шығыс жекпе-жек өнерін жетік меңгергендігін көрсетті. Осыған байланысты Талдықорғанда облыстық спорт басқармасы басшылығы жеңімпаз атанған саңлақтармен арнайы кездесіп, ерекше құрмет көрсетті. Сонымен қатар 1-ші, 2-ші, 3-ші дан иегері атанған спортшыларға қара белбеулер табысталды. Каратешілер бұл жетістікпен тоқтап қалмаймыз деп отыр. Ендігі мақсат 90 айында Нұр-Сұлтан қаласында өтетін әлем чемпионатына қатысып, ел намысын абыроймен қорғау. Шынке күшінге карате спортына 7 жасынан қатыстым. Осы қазір 14-темін. Осы 7 жыл аралығында біз ең маңызды біздің жарысымыз ол әлем чемпионы болды, Астанада өтті. Және Болгарияда әлем кубогы өтті. Мен 2 жарыста да 1-ші орын алдым. Ендігі мақсатым ары қарай қазақтың туын басқа елдерге желбіретіп, 1-ші орында тұру. Қадірменді көрермен, айтар жағымды жаңалық ақпаратымыз бүгінге осы. Сөздеріңізбен эфирге қауышамыз. Аман сау болыңыздар.